Забытые имена. В Атырау прошла презентация и фильма, и книги, посвященные одному из первых нефтяников-инженеров Казахстана Сапару Карымсакову. Компания-разведка «Добыча Казмунайгаз» совместно с общественным фондом «Мунайши» и фондом геологов-нефтяников возрождают историю о нефтяниках, добывавших черное золото для фронта и поднимавших нефтяную промышленность в тяжелые послевоенные годы. В свет вышло уже более 70 подобных изданий. Гульбадам Назбенова расскажет подробнее. Сапар Карымсаков – один из первых инженеров-казахов, организатор фундаментальной науки в нефтегазовой отрасли, партийный хозяйственный деятель Казахстана, и это далеко не полный список регалий. Всю свою жизнь Сапар Карымсаков посвятил изучению природных богатств родного края и использованию в народном хозяйстве, в медицине. Простой в обращении с людьми, всегда находил время, чтобы выслушать чаяния своих сотрудников. Вот вы видите, что-то немножко нахмурено. Что случилось? Обязательно подойдет. Ну вот я же говорю, таких людей я не видела. Не только я. Мы все женщины, нас же много было там. Подходили, советовались. И мы не шли к другим. Мы шли всегда с Сапар-аға. Возрождать имена забытых пионеров, первых нефтяников страны, стало незыблемой традицией компании «Разведка добыча» «Казмунайгаз». Преемственность поколений и почитание старейшин – этот аспект не менее важен в формировании и воспитании молодых специалистов национальной компании. Сапар Карымсаков долгое время оставался в забытии. Я его знал лично, и всегда у меня на сердце камнем висело, что мы забыли это славное имя. И вот, наконец, мы решили выпустить книгу. Но для этого нам пришлось заняться исследованием его биографии, встретиться с родными и близкими. В книге Бауржана Байбактина собраны не только важные биографические данные из жизни инженера, но и документально подтвержденные его научные и трудовые достижения. Сапар Карымсаков был хорошим специалистом, авторитетным руководителем, а также отцом большого семейства. В послевоенные годы разрухи и голода он воспитал и поднял на ноги 15 детей. Гульбадам Назбенова, Ганиса Гендыков, Информбюро Атырау. Алатырауда Қазақстанның алғашқы мұнайшы инженері Сапар Қарымсақовтың өмірбаянынан сыр шертетін кітаптың тұсауы кесілді. Марабаев атындағы мұнайшы қоғамдық қоры осындай бастаманы қолға алып, Ұлы Отан соғысы жылдарында майданға көмек көрсеткен мұнайшылар жөнінде тың деректерді жария етіп отыр. Қазақстандық қара алтын өндірісі Сапар Қарымсақовтың есімімен тікелей байланысты. Ол мұнай-газ саласы турасындағы ғылымның негізін қалаушылардың алды. Көп жылын ғылымға сарып қылған Сапар Қарымсақов туған өлкенің табиғи маржанын әр қырынан зерттеп қана қоймай, халық шаруашылығына, медицинаға жарта білген жан. Кеңестер одағында бірінші болып, осы мұнай қалдықтарына су айдап, сол мұнайды көбірек шығарудың жолдарын өндіріске пайдаланған алғашқы маман ретінде айтуға болады. Сапар Қарымсақов жақсы маман ғана емес, беделді басшы да бола алды. Оның қара шаңырақтағы орны да ерек еді деп сипаттайды туғандары. Соғыс өрті жалмап өткен жүйенің жалынын сездірмей, 15 баланы азамат қылу нағыз ердің қолынан келер қасиет. Перед тем, как залезть в яму. Тереңге түспес бұрын қалай шығудың жолдарын үйренген абзал деп, ылғи айтып отыратын. Бала мәрбір ісіңді сауатты жаса, ал оңға баспауы сенің қолыңдағы емес дейтін. Қазмұнайгаз барлау өндіру компаниясы есімдері ескерілмей жүрген жандардың өмір жолын кітап қылып басып шығаруды жақсы дәстүрге айналдырған. Үлкендер жолын ұлықтау, компанияны басқару менеджментінде бөлек орын алары сөзсіз. Біздің жаңағы айтып отырған ардагерлер туралы шығаратын жұмыстарымыздың бәрі олардың бітірген істерін көрсету халыққа. Екінші жағынан жас өспірім келе жатырған жас мұнайшыларға бір жағынан үлгі. Бауыржан Байбақтиннің кітабы алғашқы қазақ инженерінің келбетін жинақтап қана қоймайды. Жылдардың жетегінде беймәлім болған тарихи дәйектердің өзге қырларын жария қылады. Олжас Әбдеш, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау.